Ғылым таппай мақтанба, Абай Құнанбаев. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол, адам болам десеңіз. Тілеуің өмірің алдында, оған қайғы жесеңіз. Өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер мал шашпақ. Бес дұшпаның білсеңіз, талап, еңбек, терең ой, қанағат, рақым ойлап қой. Бес асыл іс көнсеңіз. Жамандық көрсең нәпірәтлі, суытып көңіл тыйсаңыз. Жақсылық көрсең ғибратлы, оны ойға жисаңыз. Ғылым болмай немене, балалықты қисаңыз. Болмасаң да ұқсап бақ, бір ғылымды көрсеңіз. Ондай болмақ қайда деп, айтпа ғалым сүйсеңіз. Сізге ғылым кім берер, жанбай жатып сөнсеңіз. Дүние де өзі, мал да өзі, ғылымға көңіл берсеңіз. Білгендердің сөзіне махаббатпен ерсеңіз. Ақыл сенбей сенбеңіз, бір іске кез келсеңіз. Ақсақал айтты, бай айтты, кім болса мейлі сол айтты. Ақыл менен жеңсеңіз, надандарға бой берме, шын сөзбен өлсеңіз. Аят хадис емес қой, күпір болдың демес қой. Қанша қарсы келсеңіз, көп орында көріне айтпа. Біздің сөзге ерсеңіз, мұны жазған кісінің атын білме, сөзін біл. Арнама тіркеліп, қолдап отырыңыздар. Рахмет.